Қалай көркем айтады? Қыста жел болады. Қасқыр туралы қандай ертегі білесіңдер? Қандай Қандай ертегі білеміз? Ай көркем. Жарайсың. Ол бар ертегі. Қаншалықты жақсы білесіңдер, қазір байқап көремін. Бәріміз бірге ойын ойнайық. Мен сендерге бейне жазба көрсетемін. Сендер қай ертегі екенін тауып, үзінді айтып берулерің керек. Содан соң сендерге арнайы тапсырмалар беріледі. Солардың барлығын дұрыс орындасаңдар, сендерге сыйлығым бар. Келісесіңдер ме? Ай жұлдыз бен күн менде, қап-қараңғы түн менде, тіпті таудай